Сайрам ауданына қарасты Манкент елді мекенде 1200-ге жуық шаруа қожалығы бар. Ал ірі кәсіп орындардың саны 20-ға жуық. Соның ішінде күніне 10 тоннаға жуық сүт өндіріп, түрлі өнімдер шығаратын Дәуіт Мастер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Бүгінде өнімдері еліміздің түкпір-түкпіріне жөнелтілетін кәсіп орын 3 жыл бұрын жұмысын бастаған. Алдағы уақытта экспортқа шығаруды көздеп отырған кәсіпкер мемлекет тарапынан айтарлықтай көмектер болып жатқанын алға тартты. Жалпы статистикалық мәліметке жүгінсек, мекенде өткен жылы 4,5 мың адам жұмыспен қамтылған. Мамандардың айтуынша жұмыссыздық көрсеткіші карантинге байланысты бір қалыпты деңгейде. Алдағы уақытта ісін ілгерілетуді көздеген азаматтарға барынша қолдау көрсетілмек. Ауылымызда сондай осындай сүт қайта өңдеу цехі екі цех бар. Біреуі Рассвет, то Рассвет деген. Ол да 15 тоннадай сүт қайта өңдейді. Одан бөлек 7 диірменіміз бар, 2 консервный цехіміз бар, 10 шақты үлкен мал бордақылайтын орындар бар, 2 бойнямыз бар. Бізде шығыватқан өнімдер 3 түрлі ірімшік, 2 түрлі сүзбе ірімшігіміз бар, и одан бөлек тағы құрт шығарамыз. Тәуелікте қазір сүт енді көктемге қарай көбейеді. Қазір 4-5-6 тонны сүт істеп тұрмыз. Иншалла сүт көбейсе, тәуелігіне 10-12 тоннаға дейін сүт істейміз. Шығыватқан өнімдерімізді Нұр-Сұлтан қаласына, Алматы қаласына, Қарағанды қаласына, бер жағы, батыс жағы, Ақтау, Атырау жақтарға жібереміз. Енді Шымкент өзімізді жақынымыздағы қала. Бұл қалаға өзімізді ауылдың тұрғындары алады. Шыққан өніміз, құдайға шүкір шыққандай сатылып тұр.